Қырғызстандағы жойқын сел кезінде ажал құшқан төрт баланың мәйіті Қазақстанға келінді. Қаршада екі қыз бен екі ұлдың денесі Өскеменге арнайы бортпен жеткізіліп жерленді. Марқұмның барлығы да Шығыс Қазақстан облысынан және өзара туыс жанұялардың балалары екен. Ал облыстық әкімдік өкілдерінің айтуынша, қайтыс болғандардың ең кішісі 8-де, ал ең үлкен небәрі 11 жаста болған. Көрші мемлекеттегі апатта опат болған қаршадай балалардың денесі бүгін елімізге жеткізілді. Ұшақпен Өскеменге әкелінген табыттар жедел жәрдем көліктеріне салынып, жерлеу рәсімін өткізу үшін жақындарына берілді. Қапыда көз жұмған балаларды ақтық сапарға шығарып салу рәсімі қаладағы мешітте өтіп, оған туыстар да қатысты. Жүрегі қан жылаған жақындарының көз жасын көрудің өзі ауыр. Ашқановтардың отбасында өте қайғылы жағдай болды. Осы қайғылы жағдайды біз естігенде өзіміз басында сенбедік те. Мынандай кіте балалар басында 10 кісі дегенде 10 кісінің барлығы бір отбасының балалары екені соның кейін ертеңінде белгілі болды. Облыстық әкімдік мәліметінше мерт болған балалар оқиға күні Қырғызстанға аналарымен еріп туыстарына қонаққа барған. Онда олар 10 адам болып Апшарата ауылындағы сарқырамаға келген екен. Бірақ 28 маусымда толассыз жаңбырдан су арнасы толып, артынша лай аралас топырақ көшкен. Сол күні мерт болғандар арасында екі қазақстандықтың бары мәлім болды. Кейін бастапқыда хабар ошарсыз жоғалды деп саналған екі баланың мәйіті табылып, Сыртқы істер министрлігі оқиға салдарынан жалпы 4 отандасымыздың көз жұмғанын хабарлады. Біз соңына дейін балаларымыз аман табылады деп қатты үміттендік. Өйткені іздестіру жұмысы ұзақ жүрді. Өкінішке қарай қаралы хабар естідік. Орны толмас қаза. Бір сәтте екі отбасы бауыр етінен айырылып отыр. Бізге де ауыр. Төртеуі де біздің оқушымыз еді. Балалардың мәйітін елімізге төтенше жағдайлар министрлігінің қызметкерлері жеткізді. Ведомство өкілдерінің сөзінше, оларға осы және Қырғызстанға 2,5 тоннадан астам азық-түлік түрінде гуманитарлық көмекті жеткізу бойынша ғана жауапкершілік жүктелген. Сондықтан құтқару жұмысына араласпаған. Соңғы дерекке сүйенсек, Қырғызстанның осы облысындағы тасқын салдарынан көз жұмғандардың жалпы саны 14-ке жетті. Олардың көбі бір-біріне туыс жандар. Қаза тапқанның дені жасөспірім жастағы балалар. Ең кішкентайы 2 жаста. Қазір апат болған аймақта төтенше жағдай жарияланған. Сел салдары Қырғызстанның басқа елді мекендеріне де залал келтірді. Айта кетейік, кей дерек көздерінде премьер-министр Ақылбек Жапаров су ағынының күшейіп тасқынға ұласуына биік көпір салған компанияны кінәлады деген ақпарат тарап жатыр. Оразай Нұрдайұлы, Информбюро.